Эй, ана. Мен алдым. Биринчи курстан кийин барып. Жаңа кулакшы кетем деген алдым. Кай болот экен? Айта берейин ба? Айта бер. Биринчи курстан кийин алууга барам. Энди бизде биринчи курста академияда биздин атрибуттар чач өсүрөбүз баарыбыз. Ал бизде үйүп уржар жакка чач өсүрүп барсаң, бир аз сан кыйындау да оо жакта. Сүйтүп барды мен чачымды бууп алам, кепкини кийип алам сүйтүп. Биздин ауылда бир өзүм класстас кызым узатылды. Сүйтүп тойго барабыз. Той болуп жатыр. И тойда бизде неменің тойхананы ішіне біз сыртта билейміз. Өйткені іші кішкентай да біраз тойхананы. Өз ауылымыз қарапайым ғой, кішігірім ауыл. Сөйтіп сыртта билеп жатамыз. Бүйтіп қарасам, что-то біреулер бүйтіп жүгіріп жүр де, ары-бері жүгіріп жүр. Сөйтсем бүйтіп шықсам, біздің балалар мені алып кетті. Біреулер біздің балалар төбелесіп жатыр. Жүр, жүр деп, ерекең шаш жайып саған ана жерде. Шаш жайып саған арасына кір кетем, осы төбелесем ана жерде, ұрамыз, бүйтеміз, ол жердегіміз қызығыдай, соны ұрамыз, төбелесеміз. Сөйтсек ана жерде бізде Қытайдан келген қандастарымыз бар ғой, біздің ауылда да көп тұрады да, сол жігіттер біздің балаларды короче анда мында жұмсаған ғой, енді тойдан ананы алып шығып бер, мынаны алып шығып бер, біздің балалар намысына тиіп кетеді, осы төбелесе деген жақтан. Содан бір кезде төбелесеміз, енді біраз адамдар енді жараланады, енді сұмдық болды төбелес, сөйтіп қашамыз ғой. Мен таңертең тұрдым, білдім ғой бірдеңе болғанын. Сөйтіп қалаға қашып кетемін. Сөйтіп қаладан қайтадан мамамдар звондап шақырып алады. Келемін РУВД-ға, автобустан түссем уже жаңағы участковый болар алып кетеді мені. Қол аяғын бұрапшы. Сөйтіп алып кетеді, сөйтіп РУВД-ға барамын. РУВД-да тұрмын. Сөйтіп тұрады да, сен ба Брюс Ли дейді маған біреу. Сөйтіп тұрамын да, не болып қалды брат деймін. Сен екенсің бәрін бастап жүрген короче дейді да. Жоқ, мен емес, мен мойындамайсың ғой енді, мен емеспін, жоқ, мен қаладан келдім, мынау шаш деген былай тұр екен. Содан бір кезде енді Қытайдан келген қандастарымыз орысша сөз қоспайды ғой, олар кісілер таза қазақи сөйлейді. Сөйтіп заявление жазып берген ана жерде. И мен тұрмын ана жерде бүйтіп ше. Енді шошып тұрмын да ана жерде, мә не болады екен, енді академияға өзі жүргендікке өзің әрең армандап түскенде шығарып жібере ма деген. Бүйтіп тұрмын да, бір кезде заявление бастайды ғой ана жерде. Сіз айтшы. Заявление басы бүйтіп басталады. Қан майданның қақ ортасы деп басталады. Серьезно, без прикол. Тұрады да ана кісілер таза қазақ, олар кел төбелесейік, разма раз майдандасасың ба дейді, кел майдандасайық дейді ғой кәдімгідейші. Сол кезде қан майданның қақ ортасы дейді. Оң жақ қапталдан жойқын соққымен жалбыр шашты біреу секіріп кеп кетті. Анан өзім деп әрең тұрмау сөз еще Брюс Ли сияқты шаш жалбыр шашты содан кәдімгі сондай қызық мынау кәдімгі содан кейін андай не үшін содан кейін тұрады да енді бізде аналарда ана жақта пастрада вообще той төбелескен жаңағы жігіттерді алып келеді жаңағы қандастарымды алып келіп отырды олар енді бір жыл ғана болған ба келген ауылға сөйтіп отырады аналар сол айтты мен өздері бірінші бастаған олар деймін да өздері біздің балалар жұмсаған біздер бірінші бастаған сосын біз осылай шықтық деп сөйтеді де сендер не істеп жүрсіңдер тойда дейді ана кісілерге сендер не істеп жүрсіңдер тойға шақырды ма дейді да жоқ шақырған жоқ онда не істеп жүрсіңдер дейді біз жаңада билей далада билейміз ғой сөйтіп ана бір жігіт айтып қалады біз бұл жерге қазақтың әсем әуендерін тыңдауға келгенбіз деп далада музыка тыңдап кәдімгі романды жұтып қойғандай иә керемет қошеметтеріңіз достар қызық айда